Қайырлы күн жас аналар. Бүгін сіздермен баланы тойдырып емізу, сүтті келін атану құпияларымен бөліскім келіп отыр. Ал бастайық, сіздер каналға тіркеліп, керек адамға жіберіп бөлісіп отырыңыздар. Сүтке тойған нәрестенің алғашқы белгілері ол ұйқысының жақсы болуы және салмақты жақсы қосып балпанақтай болуы. Сүттің мол болуының психологиялық және физиологиялық шарттары бар. Ең алдымен психологиялық шартына тоқталып өтейін. Ол шарт жас ананың бақытты болуында, еш нәрсеге уайымдамауында. Әсіресе күйеуімен қарым-қатынасы жақсы болуы керек. Егер үй ішінде жиі ұрыс-керіс болса, онда мол сүт жайлы армандамай қосымша сүт бергеніңіз жөн болар. Өйткені сүт бақыт гормоны көп болса ғана көп бөлінеді. Енді физиологиялық шартына тоқталып өтейік. Бірінші шарты жас босанған ананың суды дұрыс ішуі. Яғни босанғаннан кейін 4-5 ай жас ана бір күндік су нормасын дұрыс ішу керек. Және де қайнамаған су ішпегені дұрыс. Қайнамаған су баланың ішінде ауырсыну сезімін тудыруы мүмкін. Оны колики деп те атайды. Жас ана таңғы және түскі ас алдында 30-40 минут бұрын 1 литр жылы қайнаған суды ішу арқылы сүттің мол бөлуіне жағдай жасайды. Асқазан ішек жолдары жұмыстарын жақсартады. Иммунитетін көтеріп, тамақтың жақсы сіңуіне көмектеседі. Екінші шарты жас ананың құнарлы тамақтануы. Жас ананың тамақтану рационы денсаулыққа пайдалы, құнарлы, әрі дәрумендер мен клетчаткаларға бай болуы керек. Сонымен қатар ата-бабаңыздың жеп өскен тамағы балаға өте сіңімді келеді. Ал таңсық астар, цитрусты жемістер баланың ішін ауыртуы, аллергия тудыруы мүмкін. Үшінші ең маңызды шарт баланы омырауға дұрыс салу. Ол үшін ең алдымен омырау таза болсын. Терлеген болсаңыз, ащы терді тазартып жуыңыз. Емшек ұшы жабысқақ болып, киімнен түрлі қоқымдарды өзіне тартып тұрады. Соның бәрінен тазартыңыз. Егер сізге кір ыдыспен, иісі бар ыдыспен тамақ берсе, тамақ ішкіңіз келмейді ғой, сол сияқты бала да жиіркенеді. Баланы емізерде жақсы көңіл күйде болыңыз. Іште жатқан кезін есіңізге алыңыз. Егер ашулы болып, жұлқып әкеп баланы аузына тығып, желкесінен итеріп тұрып ем десеңіз, ол ембейді. Шалқайып жылай бастайды. Өзіңіз де дұрыс емейсіз. Баланы күлімсіреп келе ғой деп қолымызға аламыз. Балам қарның ашты ма деп сөйлесіп, бетінен басынан сипап қойыңыз. Балаңыз әлі кішкене басы мойны қатпаған нәресте болса, абайлап, басын шалқайтпай, қатты қыспай ұстаңыз. Бас сүйегі жұмсақ, тез қисайып кетуі мүмкін. Білегіңіз қатты болса, жұмсақ, таза орамал қойып, соған жатқызыңыз. Емшек үшін нәрестенің мұрнына, сосын ерніне тигізіңіз. Бала аузын кең ашқанда тек ұшын ғана емес, ареоласымен бір-ақ саламыз. Екінші қолмен көмектесіп отырамыз. Бала еміп бастаған соң 1-2 минуттан кейін ии бастайсыз. Сол кезде аздап артқа тартылып, емшек ұшын ғана аузында қалдырасыз. Себебі қысым мен сүт атқылап шығып жатыр. Нәресте қақалып қалуы мүмкін. Біз тартынған кезде атқылауы аздап басылады. Әбден басылғанда омырау ұшын нәрестеден аламыз да ақырындап мұрнына тигізіп, кейін аузына толығымен саламыз. Танауына тиген кезде бала аузын барынша үлкен қылдырып ашады. Баланың аузына ареоласымен бірге салу арқылы сіз сүттің мол бөлінуіне жағдай жасайсыз. Біраз иегесін сүт азая бастағанда екінші қолымызбен төсіміздің астынан көтереміз. Және 4 саусағымызбен астынан көтеріп, бас бармағымызбен үстінен уқалап, шағын массаж жасаймыз. Сүттің толықтай шығуына көмектесеміз.
Дұрыс емізу, сүттің толық шығуы және төсті суық тиюден қорғау көптеген емшек ауруларының алдын алады. Мысалы, төсте қатты тиюлердің болуы, мастопатия, фиброаденома, оның ауыр түрлерінің болуынан сақтайды. Еміп болар кезінде екінші ию басталады. Ол біріншіге қарағанда жұмсақ, жеңіл болады. Толық емізіп болғасын нәресте тойса ұйықтап қалады. Ұйықтамаса екінші жаққа ауыстырып, тура солай еміземіз. Келесі маңызды шарт екі жақты кезекпен емізу. Кезектесіп емізу ертеңгі күнде баланың басы мен мойнының қисаюын және екі төстің екі түрлі болуының алдын алады. Егер бір төсіңіз екіншісіне қарағанда сүті аздау болса, онда сүті аз жағын көбірек саласыз. Екі жақта бірдей болғанша, екі рет аз жағына, бір рет көп жағына салып теңестіреміз. Нәрестені бір күнде шамамен күндіз 6-7 рет, түнде 2-3 рет емізу керек. Бір жасқа дейін сүт мөлшері бала өскен сайын көбейе бастайды, және де сүт өте құнарлы болады. Бір жастан кейін сүт құнары мен мөлшері азая бастайды. Бір жастан кейін бала дұрыс дамуы үшін тамаққа көшкені дұрыс. Бесінші маңызды шарты ұйқы балансын сақтау. Егер жас ананың ұйқысы қанық болса, сүті де мол шығады, денсаулығы да жақсара түседі, психологиялық жағдайынан көңіл күйі де өте жақсы болады. Ана мен бала түнгі ұйқыға ертерек жатып дағдылануы керек. Баланы түнде емізіп, ұйықтатуға кеткен уақытты күндіз бала ұйықтаған кезде бірге ұйықтап толықтыруға болады. Бала өскен сайын ұйқысы азаяды. Бала ояу кезде үй шаруаларын, өз жұмыстарыңызды жасап дағдылансаңыз, балаға да сізге де жеңіл болады. Сүттің мол болуының келесі шарты ана денсаулығының мықты болуында. Егер денесінде жарақат немесе қандай да бір ауру болса, организм бар күшін сол жерді емдеуге жұмсайды. Егер қатты шаршап, жұмыс жасап, жаттығулар жасап жүрсе де, бар күші денсаулықты қалпына келтіруге кетеді. Сүттің азаюына әсер ететін тағы бір фактор ол итеткірдің келу уақыты. Ол кезде су тамақты әдеттегіден көбірек ішу арқылы сүтті толықтыруға болады. Есіңізде болсын, артық тамақ жеу ішіңіздің үлкеюіне алып келеді. Ал артық салмақ көтеру ішкі органдарының төмен түсуіне әсер етеді. Дені сау, бақытты ана, дені сау болашақ ұрпақты қалыптастырады. Өзіңізге, балаңызға қарап, мойымай бақытты өмір сүріңіз. Отбасы бақыты әйелдің ақылында, қылығында, тілінде. Сыйлаңыз, өзіңізді сыйлатыңыз. Бақытты болыңыздар. Каналға тіркеліп, лайк басып, берілген ақпарат пайдалы болса, астына пайдалы деп жазып отырыңыз. Келесі жолыққанша.